Новосибир каратэшілерінің қоржыны тағы да 8 алтын медальмен толықты. Ресейдің Омбы қаласында олимпиада чемпионы Николай Солодухиннің құрметіне халықаралық турнир өтті. Жарысқа еліміздің және Томск, Новосибир, Омбы және Кемерово облыстарының командалары қатысты. Бәсекелі сайыста каратэ-до бойынша Солтүстік Қазақстан облысы құрамасынан әртүрлі жас санаттарындағы 20 спортшы бақсынады. Әсіресе кіші топтың спортшылары ерекше көзге түскен. Менде 2 бой болды. Бірінші бой Ярославльпен болды, екінші бой Жылдыбаев Ернар. Мен бірінші орын алдым. Естеріңізге сала кетейік, Николай Солодухин көрнекті дзюдошы, 2 дүркін әлем чемпионы, Европа және КСРО-ның 5 дүркін чемпионы және еңбек сіңірген спорт шебері. Дана международном турнире бұл сайыста облысымыздың қоржыны 10 қола, 17 күміс және 8 алтын медальмен толықты. Халықаралық турнирге барлығы 400-ден астам спортшы қатысты, оның 20-сы солтүстік қазақстандық. 400-дей спортшының басын қосқан сайысқа еліміздің намысын қорғау үшін тек солтүстік қазақстандықтар ғана қатысқан. Наталья Айтова, Анатолий Белонок, жаңалықтар қызметі.